Саламатсыздар ма балалар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен қазақ тілі 5 сынып 10 бөлім 11 сабақ. Сабақтың тақырыбы ғарышқа саяхат. Балалар, бүгін барлық тапсырмаларды орындаймыз. Лайк басып, подписка кнопкасын басып, сабақты мұқият қарап отырыңыздар. Ендеше бірінші тапсырма сұрақтарды пайдаланып диалог құрыңдар. Бірінші, саяхатшы ғарышкер деген кім? Қандай саяхатшы ғарышкерлерді білесіңдер? Суретте тұрған ғарышкер кім? Ол туралы айтып беріңдер. Саяхатшы ғарышкер деген саяхатшы ол әртүрлі елдерге баратын, бір жаңа жерлерді көргісі келетін адам. Ел ғарышкер деген ол космосты зерттейтін, аралайтын адам. Ғарышкерлерден Юрий Гагарин, Талғат Мұсабаева тағы да басқа. Бұл адам Денис Тито. Ал балалар, келесі екінші тапсырма. Егер мен миллиардер болсам, тақырыбында ой-пікіріңді жаз. Онда мынадай сұрақтарға жауап бер. Бай болсаң, ғарыш мәселесіне көңіл бөлер ме едің? Бай болсаң, ғарышқа саяхат жасар ма едің? Кез келген адамның ғарышқа саяхат жасауы қажет деп санайсың ба? Неге? Егер мен миллиардер болсам, ғарыш мәселесіне көңіл бөлер едім. Себебі маған ғарыш әлемі өте қызықты. Мен бай болсам, ғарышты игеруге талпынар едім. Ғарышқа саяхат жасап, ғарыштың жерін қандай болып көрінетінін өз көзіммен бақылағым келеді. Менің ойымша, кез келген адам ғарышқа саяхат жасауы қажет. Өйткені біздің ғарыш қандай әдемі екенін әрбір адам байқағанын қалаймын. Балалар, каналға тіркеліп, лайк басып, мұқият сабақты қарап отырыңыздар. Ал келесі 5 тапсырма мәтінді оқып ат қой. Тұңғыш саяхатшы ғарышкер деп ат қойдық, иә? Сіздің әлем тарихындағы тұңғыш ғарышкер Гагарин немесе қазақтың тұңғыш ғарышкері Әубәкіров екендігін білетіндігіңізді күмәніміз жоқ. Ал сіз әлемдегі тұңғыш саяхатшылардың кім екендігін білдіңіз бе? Білмесеңіз, бүгін біз дәл осы тұлға туралы әңгіме қозғамақпыз. Денис Энтони Тито 1940 жылы тамыз айының 8 жұлдызында Нью-Йорк қаласында дүниеге келген. Әлемдегі ең алпауыт фирмалардың бірі Уиллс-Херри Associates фирмасының меңгерушісі, американдық беделді кәсіпкер әрі мультимиллионер. 2001 жылдан бері әлем тарихындағы тұңғыш саяхатшы ғарышкер деген атаққа ие болып келеді. Қалай дейсіз ғой? Бұл атаққа ие болу үшін мультимиллионердің қаржысы аз жұмсалған жоқ. Ол өзінің сапарына $20 миллион жұмсаған көрінеді. Тито жер планетасын орбита бойымен 28 рет айналып өткен. Әрбір айналымның бағасы $150 мың құраған. Кәсіпкер жұмсалған ақша үшін бір сәтте өкінбегендігін айтты. Ана тілі газетінен алынған екен, балалар. Ал балалар, келесі 6 тапсырма мәтіндегі қарамен жазылған сөздердің синонимдерін тауып жаз. Ответ: тұңғыш, бірінші, қаласында, шаһарында, тұлға, дана, әлем, дүние жүзі, қаржысы, ақшасы, айлығы, зейнетақысы. Ал балалар, келесі 7 тапсырма мәтінде атта айтылған адамдардың кәсібі қандай екеніңе мән бер. Ғарышқа саяхат жасауға оларды не итермеледі деп ойлайсың? Пікіріңді дәлелде. Мәтінде аты айтылған адамдар Гагарин, Әубәкіров, Денис Энтони, Тито. Бұл адамдарды ғарышқа саяхат жасауға, ғарышқа деген қызығушылық итермеледі деген ойдамын. Десе де, олардың кәсіптері мүлде бөлек. Мысалы, Денис Энтони Тито американдық кәсіпкер және мультимиллионер, бірақ оған ғарышқа саяхат жасауға оның кәсібі кедергі болмады. Келесі 8 тапсырма рөлдік ойын. 3-3-тен бірігіңдер. Өздеріңнің қалауларың бойынша саяхатшы ғарышкерлердің рөліне еніп, сұхбат құрыңдар. Ол үшін сол тұлғалар жөніндегі қосымша материалдар тауып, керекті ақпараттар қорын толтырыңдар. Өз сөздеріңде сан есімдерді қолданыңдар. Сәлеметсіз бе?
біз сізден саяхатшы ғарышкерлер жайлы бірінші сауал алайық деп едік. Сәлемдейсіздер ме? Иә, әрине, сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Айтыңызшы, ғарыштан жерді бақылаған қандай? Негізінде ғарыштан жер өте әдемі болып көрінеді, және де жер өте үлкен көрінеді. Сіз бұл мамандықты хобби ретінде алып жүрсіз бе? Әлде сіздің негізгі жұмысыңыз бар ма? Шынымды айтсам, менің негізгі жұмысым дәрігер. Дәрігер болып 12 жыл жұмыс істеп жүрмін. Бірақ саяхатшы ғарышкер болуды мен де хобби ретінде алып жүремін. Хобби ретінде бұл мамандықты алып жүруіңіздің себебі неде? Себебі мен 4-5 жасымнан ғарышқа қызығатынмын. Сол кездегі бала арманым өскенде орындалады деген ойда едім. Дәрігер болсам да арманымды орындадым. Ал балалар, сіздерге сабақ ұнады деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар балалар.